Мойынқұм ауданы Жамбыл облысының солтүстік шығысында орналасқан. Жер аумағы 50,4 мың км квадрат. Батыстан шығысқа қарай 330 км болса, оңтүстіктен солтүстікке қарай 275 км-ге созылып жатыр. 2019 жылы есеп бойынша 32.539 тұрғын бар. Қазақтың атақты ғалымы Әлкей Марғұлан осы өңірді зерттей жүріп, май топырақ екен, май топырақ болса бай топырақ екен деп айтқан екен. Бүгінде Мойынқұм өңірі жер асты байлығы мен жер үсті байлығына дамыған елді мекенге айналды. Биылғы жылы Мойынқұм ауданында даңқты шопан 2 мәрте социалистік еңбек ері Жазылбек Қуанышбаевтың 125 жылдық мерейтойы өтуде. Жайдарлы жүзді, жарқын мінезді жас ата, дала академигі, малшылардың маршалы, сұңқардың саңлағы деп аты аңызға айналған тұлға. Жазылбек Қуанышбаев ауданда шопандар мектебін қалыптастырды. Көптеген малшыларға ұстаздық етіп, мал бағудың қыр-сырын үйретті. Жазылбек Қуанышбаев 1947 жылы 130-дан төл алып, 1948 жылы осы еңбегі өкімет партияға бағаланып, социалистік еңбек ері атағын берді. Даңқты шопан өз еңбегін ерінбей жалғастырды. Қаракөл елтірісінің сапасын арттыруда керемет еңбек етті. Қаракөл елтірісі халықаралық көрмеге қойылды. 1958 жылы тәжірибелі аға шопан Жазылбек Қуанышбаев 100 саулықтан 145 қозы алып, әр қойдан 3,3 килограмм жүн қырықты. КСРО-ның жоғары советі президиумы 1958 жылы аға шопанды даңқты еңбегі үшін орақ пен жұлдыз, алтын жұлдызбен марапаттады.